Сәлем сұлулар, бүгін ұйғыр халқының дапанчи тағамын дайындап көрдім. Өте дәмді болып шығады, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Қамыры біздің еттің қамырына ұқсайды. Қамырын дайындау үшін арнайы дайын қамырларды да қолдансаңыздар болады, немесе дәл еттікіндей қаттылау қамыр илейміз. Суға тұз, жұмыртқа салып жақсылап араластырып, қажетінше ұн қосып, қатты қамыр илеп, 1-2 қайтара иін қандырып илеуге қойып қоямыз. Енді табаға май қойып, пияз саламыз және сарымсақтың сабақтарын, яғни чесноктың осылай сабақтарын салып жақсылап қуырып, осылардың үстінен жуылған тауық еттерін немесе сандарын салып қуырамыз. Шамамен 5 минуттан соң соя тұздығын қосамын. Сарымсақтың сабақтарын орнына сарымсақтың өзін ұсақтап турап қоссаңыздар болады. Дәмдеуіштен мен чон ұстамның дапанчиге арналған тұздығын қосамын. Ішінде 2 дана болып жүреді. Біреуін қосам, өте ерекше болып шығады. Чон ұстамда басқа да түрлі дәмдеуіштер бар. Қыздар, қажет болса осы номерлерге хабарласып ақпарат алсаңыздар болады. Жақсылап араластырамыз. Жаңа қамырымды мен жұқалап жаздым. Осындай бөліктерге бөліп шығамыз. Қаласаңыз лапша секілді бөлсеңіз болады. Етімізге картоп қосамыз. Керегінше су құйып, шамамен 15 минутқа қалдырамыз. 15 минуттан соң ірілеп туралған тәтті қызыл бұрыштарын саламыз. Қазанның қақпағын жауып 5 минутқа қалдырамыз. Қайнап жатқан суға жаңағы қамырларымызды салып пісіріп аламыз. Піскен қамырларды біздің еттің қамыры секілді емес, жапанчиде салқын суға салып суытып алады екен. Үстіне еттерін салып, әрі қарай дәмін тата берсеңіздер болады. Ас болсын.